Армысыздар ардақта қайын, жетсу арнасында жаңалықтар, студияда Асыл Махметов. Талдықорғанда заңсыз салынып жатқан құрылыстарға рейд жүргізілді. Алматы облысы әкімінің орынбасары Ғалымжан Әбдірайымов бастаған сала мамандары тексеру кезінде кейбір нысандардың ешқандай құжатсыз салынып жатқанын анықтады. Құзырлы мекемелер тарапынан құрылысты тоқтату туралы шешім шығарылса да, жұмыстарын жалғастырғандар белгілі болды. Сапасыз материалдары қолданып, тіпті заңсыз мигранттардың жұмыс істеуіне жол беру фактілері де рейд барысында әшкереленді. Технадзор, автопсинадзор, ішкі мышқанда ондай қадағалау жүргізіп жатқан жоқ. Сол үшін бұл застройщикке біз предписание беріп, жаңағы без авторлық технический надзор деп штраф салды. Ең қарапайымы, құрылыс паспорты жоқ бұл нысан Алматы Талдықорған тас жолы бойындағы қалаға кіреберіс аумақта орналасқан. Нысанды салуға еш рұқсаттың жоқтығына қарамастан мұнда жұмыс қызу. Без госакта, без архитектурного планирования задания, без проектной сметы документации, без заключения, без разрешения строиться. И подрядная организация не имеет государственную лицензию. Авторского надзора нет, технического надзора нет. На сегодняшний день вот стены уже штукатурятся. Яғни құрылыс қалай басталды, құжаты да солай ұмыт қалған. Жұмысты жобасыз бастап, мемлекеттік сараптамадан өткізбеген. Мұндай жүгенсіздік әуел бастанақ көзге түсіп, құзырлы мекемелер тарапынан шара қолданылған. Авторлық техникалық қадағалау жүріп атқан үшін штраф салынған, проект салып атқан үшін, экспертиза өтпеген үшін бұларға штраф салып, әкімшілік құқық тартылып, штраф төленді. Одан кейін бұларды біз жаңағы біздің ұйғарымды орындауға сотқа жібердік бұларды. Соған қарамастан бұлар осындай құрылыс нысандарын салып жатыр. Салынған айыппұл айтылған сын ескертпе, бұны елеп ескеріп жатқан ешкім жоқ. Міне, тексеру тобы келген кезде де еш былқ етпестен жұмысшылар құрылысты жалғастырып жатыр. Олардың шекарасып, шеттен келгені анық байқалады. Құрылысқа рұқсаттарың бар ма? Құжаттарың бар ма? Қайда құжаттарын көрсетіңдерші бізге? Паркада ғой, бастықта. Сенің құжатты өзің бәрі балдардың бәрі бірге ғой, бір жерде. Өздерінің заңсыз жүргенін сезген өзбек елінің азаматтары осылайша құжаттарын көрсете алмады. Олардың ісімен енді тәртіп сақшылары айналыспақ. Ал құрылысқа қайта оралсақ, сала мамандарын шошытқан тағы бір жайт сапасыз құрылыс материалдары. Алматы облысы әсіресе сейсмикалық аудан болғандықтан бұндай темір бетонды құрылымдарды қайтадан қолдануға болмайды. Мынаның бір ескерткіші бұрын жаңағы неге базардан бірден алып келіп салған материалдар болды ма? Адам өміріне қауіп төнетін нақты бір үлкен ғимараттың бірі. Сәулет қала құрылысы талаптарын сақтамаған тағы бір нысан шаһардың үлкен айналмалы жолы тұсындағы көп қабатты ғимарат құрылысы. Мұнда детальдік жобасы дайын болмай ғимарат салына бастаған. Нысан иесі құрылыстың қаншалықты заңсыз екенін біле тұра өз бетінше жұмыс жүргізген. Признаю свою вину, что я незаконно начал строить. Незаконно. Әкімдікке жүгіндім дейді, әкімдік сәулет бөліміне нұсқаған сәулет бөлімі бұған отказ береді. То есть бұл жерге құрылыс жүргізуге болмайды деген жауап береді, ол заңды жауабы. Оған қарамастан екі қабатты ғимарат салынуы бастап кеткен, салып бастағаннан бері 4-5 рет кеп бұны тоқтатпақ амалдары болған, оның бәрін елемей, міне құрылыс ауысымға дейін жүргізіп отыр. Ал бұрынғы Қазақстан кинотеатрының аумағындағы мына ғимарат болашақта мәдени қызмет көрсету орталығы болмақ мыс. Құрылысы тек қолданылған бетон блоктармен ғана салынып жатқан нысан талапқа мүлдем сәйкес келмейді. Оның үстіне бірде-бір құжат әзірленбей, пысық қожайына құрылысты жүргізте бастаған. Қарапайым көзбен қарау құрып, бұл жерде аса маманның да қажеті жоқ, көріп тұрғандай түйіскен жерлерінде 3-4 сантиметр ғана белбеуге мініп тұр. Жобалау құжаттамалары жоқ, авторлық қадағалау жоқ, медигер ұйым жоқ. Сол себепті бұл нысанның құрылысы заңсыз жерде жүргізіліп жатыр. Заңсыздыққа баланған құрылыс нысандарының қатарында Еркін ауылы маңындағы әмбебап сауда орталығы да бар. Детальдік жобасы жоқтығына қарамай басталған құрылысы қазір тоқтатылған. Бұл аумақта мал сою алаңы, базар, дүкен орналасады деп жоспарланыпты. Алайда нысан иесінің қолында жұмыс жүргізуге рұқсат етілетін құжаттары бар. Бұл қалалық әкімдік пен архитектура бөлімі тарапынан жіберілген қателік болып шықты. ПДП-сі жоқ. Сендер рұқсат бердіңдер. Балалық қып эскиз согласовать етіп береді. Сендер решение шығарып бердіңдер. Неге контроль етпейсіңдер сендер? Әрбір нысандағы жіберілген қателіктер мамандардың бақылауында болады. Құжаты толық емес немесе дұрыс болмағандарына қайта рәсімдеу үшін белгілі мерзім беріледі. Ал жарамсыз құрылыс заттарымен құрылыс жүргізгендерге кешірім жоқ. Айыппұл төлеп ғимаратты бұзылуы тиіс. Енді тексеру тобы бұл нысандарды жіті қадағалауда ұстамақ.
Мухит Токтасын, Жайық Құрманбаев, Жетісу арнасы. Керулак ауданының дихандары облыста алғашқылардың бірі болып астық оруға кірісті. Биыл мұнда 25 мың гектарға бидай егілген. Көктемде жаңбыр мол жауып, жерге ылғалы көп түскен. Соның арқасында астық түсімі мол. Қазір шаруалар әр гектарынан орта есеппен 20-25 центнерден өнім жинауда. Биыл Кербулак ауданында егістік алқаптары 8 мың гектарға ұлғайтылды. Президент тапсырмасымен бос жатқан жерлер сот арқылы мемлекет меншігіне қайтарылды. Сол жерден телім алып, игеріп жатқандардың бірі Бейбіт Бекейіп. Ол Сарбастау ауылдық округінде 5 мың гектарға бидай септі. Ұзақ жылдар пайдаланылмай жатқан алқаптан егін бітік шықты. Орта есеппен гектарына 30 центнерден өнім жиналды. Мына жер 10-15 жыл игерілмеген жер. Елбасымыздың тапсырмасымен жұмыс жасаймын деген адамдарға пайдалануға беріп атыр жерлер конкурсқа түсіп осы жерді алып отырмыз. 7 мың гектар жер, оның 5 мыңына ектік биыл, 2,5 гектарына парыштап отырмыз. Қарашоқы өндірістік кооперативі де астыққа орақ салды. Биыл 2 мың гектардан бидай жинауда. Шаруашылық жетекшісі дәннің элиталық түрін сеуіп, агротехникалық шаралардың бірін қалдырмай орындағанын айтады. Соның арқасында өнімнің түсімі жақсы. Әрі жаңа комбайндар шығынсыз жинап алуда. Жиын-терін науқанына берілген субсидия да диқандарға көмек болып тұр. Үлкен жиналысқа бардым. Амандыға бас жұбаталып өткізді жиналыс. Сөйлеп субсидияның сұрағы көтерілген. Мен субсидияны алдық. Мен ол кісіге рахмет айтамын. Қазір солярктымыз, бензин, майымыз, комбайнның бәрі ремонтталып, техниканың бәрі жөндеуден өтті. Қазір комбайндар кіріп көріп жатыр. Өзіміздің ойымызша осы 20-ның үстінде болу керек екен. Астық орылғаның белгілі болды ғой, бірақ биылғы жыл қолайлы болып тұр, жауынды жыл. Қазір аудандағы барлық шаруашылықтарда жұмыс қызу жүріп жатыр. Сала мамандарының айтуынша, маңызды науқанға диқандар үлкен дайындықпен келген. Техникалардың дені лизинг арқылы жаңартылған, жанар жағармай жеткілікті. Жалпы биыл Кербулак ауданында 80 мың гектардан дәнді дақыл жиналады. Оның 25 мыңы бидай. Астық түсімі орташа есеппен гектарына 20-25 центнерден айналуда. Егін құдайға шүкір жақсы. Оның барлығы ең бірінші шаруа қожалықтарының егіншілердің. Бүкіл агротехнологияны сақтағаннан 5 жылдық айналымға дейін бар ғой, білесіздер, пар, 1 жылдық, кейін арпамыз бар, бидайымыз бар, сонымен айналымның арқасында, одан кейін уақытылы тыңайтып, гербицидтерін дәрілеп, соның арқасында міне жақсы урожай көріп отырсыздар, тап-таза. Шаруалар ауа райы қолайлы болса, айдың аяғына дейін астықты қамбаға құйып аламыз деп отыр. Ал таулы аймақтарда бидай әлі пісе қойған жоқ. Сондықтан олар ораққа сәл кешірек кіріседі. Меруерт Мұратқызы, Асхат Мұсабеков, Жетісу телеарнасы. Үкіметтен жеңілдетілген несиелі көмек алып, кәсіп етіп, мал тап. Мемлекеттік жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасының талабы осы. Бағдарлама ұсынған игілікті пайдалану Талғар ауданы бойынша жақсы нәтиже көрсетуде. Биыл ауданда тұратын 36 адамға 100 миллион теңге көлемінде шағын несие беру жоспарланған. Таулы Талғардың етегінде тұратын Гүлмира Монбаева кәсіпкерлікпен айналысады. Талғардың талапты нәзік жандысы жұмыспен қамту 2020 бағдарламасының игілігін сезінді. Ол 5 жыл мерзімге 2,7 миллион теңге көлемінде несие алды. Қаржыға 6 қазақтың ақбас сиырын сатып алды. Әрі қаралардан күніне 100 литрге дейін сүт сауылады. Малды болдық. Ырыс береке үйде дегенің ақ. Кірегей болсын, құрт болсын. Аллаға шүкір. Дастарқанымыз деген ағарып, баяғыда мамам айтатын, қолым жұмсарып, ыдыс аяғым ағарып қалды деп, Аллаға шүкір. Шағын несие алып, шағын бизнес бастаған Гүлмира Диханбайқызының еңбегі өзгелерге үлгі. Ол сүт өнімдерін әзірлейді, кілегей мен құрт ірімшік жасайды. Азда болса сапалы, экологиялық таза, ұлттық өнімді нарыққа ұсынып, нәпәқасын тауып отыр. Жалпы биыл Талғар ауданы бойынша 5 адамға мал шаруашылығымен айналысу үшін шағын несие берілді. Талғар ауданының жұмыспен қамту орталығынан осы уақытқа дейін 1549 адам кеңес алып, оның ішінде 877 адам жұмысқа орналастырылды. Осы жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасы аясында 2015 жылы 36 адамға жалпы көлемі, жалпы сомасы, яғни 95 миллион теңге шағын несие жоспарланды. Жұмыс істеймін деген жанға жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасы мол мүмкіндік, деген тамен ықылас, ұмтылыс болу керек. Қаржылық иірімі емес, берер игілігі басым бағдарламаның Талғар ауданындағы даму көрсеткіші жақсы. Қазіргі кезде жалпы 7 адамға 24 миллион теңге көлемінде несие берілді. Алмас Садуақас, Аманжол Жүнкешев,
Жетісу арнасы Талғар ауданынан. Еуроаймаққа кіретін елдердің қаржы министрлері Грекияға қаржылай көмек берудің бүгін үшінші бағдарламасы туралы келісімшартқа қол жеткізуі мүмкін. Ал Біріккен Ұлттар ұйымы Ебола індетінен зардап шеккен елдерге көмек көрсету үшін 3 миллиард 400 миллион доллар бөлді. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Бангладештің Миминсинг қаласында 23 адам тапталып өлді. Оқиға кедергілерге тиген киім тарату кезінде басталған. Жергілікті тігін зауытының иесі қасиетті Рамазан айында игі іс істемек болып, кедейлерге киім тарата бастаған. Ұзын сонар кезекте тұрғандар тегін дүниені еншілемек болып жанталасқан. Алайда бір-бірінің үстіне шығып кеткен. Салдарынан 20 адам тапталып, қаза болды. Айта кету керек, оқиғадан кейін тәртіп сақшылары 7 адамды тұтқынға алды. Қазір тергеу жұмыстары жалғасуда. Еуроаймаққа кіретін елдердің қаржы министрлері Грекияға қаржылай көмек берудің үшінші бағдарламасы туралы келісімшартқа бүгін қол жеткізуі мүмкін. Осылай болған жағдайда Еуроаймаққа мүше мемлекет басшыларының 12 шілдеге белгіленген саммиті болмайды. Бұл туралы Италия премьер-министрі Матео Ренци мәлімдеді. Естеріңізге сала кетсек, Грекия үкіметі ұсыныстары Еуротоп басшысына 9 шілде күні жолдаған болатын. Қытайдың шығысындағы Чжэцзян провинциясынан 800 мың адам қауіпсіз жерге көшірілді. Жергілікті метеоролог мамандардың болжауынша, 11 шілдеде өңірге дүлей дауыл келуі қаупі төніп тұр. Қазіргі таңда порттар мен аэропорттар, пойыздар түгел жұмысын тоқтатқан. Мамандардың айтуынша, бұл тайфун соңғы 70 жылдағы ең қауіптісі болмақ. Біріккен Ұлттар ұйымы Эбола безгегінен зардап шеккен елдерге көмек көрсету үшін 3 миллиард 400 миллион доллар бөлді. Бұл қаражаттан Біріккен Ұлттар ұйымының штаб пәтерінде өткен донорлар конференциясына қатысушылар жинап берді. Қомақты қаржы жақын күндері қатерлі індеттен зардап шеккен Гвинея, Либерия және Сьерра-Леонедегі құзырлы органдардың шотына аударылмақ. Топтаманы дайындаған Мадина Берікқызы, Жетісу телеарнасы. Ел жаңалықтарына оралсақ, Ақтауда Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің сарбазына қатысты сот үкімі шықты. Ал Алматыда қоғамдық көлік жүргізушісі көше сыпырушыны қағып кеткен. Бұл оқиғалар туралы толығырақ ел жаңалықтар топтамасында. Ақтауда Ұлттық қауіпсіздік комитетіне қарасты шекара қызметінің сарбазына қатысты сот үкімі шықты. Әскер қатарына жаңа алынған сарбазды ұрып өлтірген эфрейтор 8 жылын темір торда өткізетін болды. Қайғылы оқиға осы жылдың көктемінде шекара қызметінің 20-18 әскери бөлімінде болған. Эфрейтор Олжан Қайсаров әскерге жаңа келген Жалғас Ақжігітовтен 25 мың теңге талап еткен. Мерзімі таяған күні оны түн ортасында киім-кешек қоймасына шақырып алып, тиісті қаржыны сұраған. Талабы орындалмаған Қайсаров оны соққыға алады. Үшінші рет дегені ауыр соққыдан жас сарбаз сол жерде тіл тартпастан көз жұмады. Қаза болған 19 жастағы азамат оңтүстік Қазақстан облысының тумасы. Оның жарты жылдай шығыс Қазақстан облысында әскерде болып, Ақтауға ауысқан беті болатын. Ал эфрейтор Олжан Қайсаровтың үйіне қайтуына 5-6 күн қалған еді. Оқиға қаланың орталық көшелерінің бірінде болды. Райымбек даңғылының бойымен келе жатқан автобус 1965 жылы туылған Алматы тазалық коммуналдық кәсіпорнының қызметкерін қағып кеткен. Жәбірленуші оқиға болған жерде көз жұмды. Бұл туралы Алматы қаласының ішкі істер департаментінің баспасөз хатшысы Салтанат Әзірбек хабарлады. Кісі өліміне әкелген жол-көлік оқиғасы бойынша қылмыстық кодекстің 345 бабы 3 бөлігі бойынша сот алды тергеу басталды. Қазір оқиға орнында ішкі істер департаментінің тергеу басқармасы жұмыс жүргізуде. Істің мән-жайы анықталуда. Көкшетаудың бүкіл шұғыл қызметі аяғынан тік тұрды. Мемлекеттік қызметкер жұмыс телефонынан көршісіне қоңырау шалып, үйінде бомба бар деп қорқытыпты. Есі шыққан әйел тиісті орындарға хабарлаған. Бірден 56 адам сыртқа шығарылып, құтқарушылар бірнеше сағат бойы жарылғыш затты іздеп таппады. Ал жалған ақпаратты 61-ге келген Ақмола облыстық экология департаментінің бөлім бастығы таратқан анықталды. Қанат Мырзахметовтің айтуынша, көршісі сөзін қақас естіген. Ол үйлеріне жарылғыш зат қойылды емес, жарық берді ма деп сұраған көрінеді. Десе де 38 жыл еңбек еткен азамат бүгіннен бастап қызметінен қуылды. Қазір тергеу жүріп жатыр. Егер лаңкестік әрекет жайлы жалған ақпарат таратқан дәлелденсе, 14 миллиондай теңге айыппұл салынады немесе бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Топтаманы дайындаған Гүлфәруз Нұрғалиқызы, Жетісу телеарнасы. Талдықорғандағы 55-14 әскери бөлімінің жауынгерлері ант қабылдады. Отанымды қасық-қаным қалғанша қорғаймын деген сарбаздардың салтанатты рәсіміне біздің тілшілеріміз де куә болды.
Талдықорғанның орталық алаңында 55-14 әскери бөлімінің 100-ден астам сарбазы бір мезгілде сап түзеді. Олар елі мен жеріне қорған болуға, отаны мен халқына адал қызмет етуге ант берді. Павлодар мен оңтүстік Қазақстан облысынан 4-ші маусым күні келген сарбаздар бір айлық оқу курсынан өтті. Осы жауынгерлік әскери ант қабылданғанға дейін бір ай бойы оқу пунктінде әскери өмірдің қыр-сырларын ең бастапқы негіздерін үйреніп, бүгінгі күні саптық дайындық, басқа да жаңағындай ату, басқа да дайындықтарды, қызметке қалай түсу, қызметтегі міндеттерді қалай атқару жөніндегі бүкіл тапсырмаларды қалай жоғары деңгейде орындау туралы олармен сабақтар өткізіліп үйретіледі. Антын қабылдап қолына қаруын ұстаған жауынгерлердің басты міндеті қоғамдық тәртіпті түзету мен қадағалау. Олар алдағы күндері кез келген төтенше жағдайда сапқа тізілуі тиіс. Жауынгерлер бойындағы жауапкершілікті ата-аналар үлкен мақтанышқа балайды. Бүгінгі мейрам ант қабылдау мейрамына оңтүстік Қазақстан облысы Шымкент қаласынан келіп отырмыз баламыздың ант қабылдау мейрамына. Бүгінгі күн ұмытылмас, мәңгілік есте сақталатын, жүректерінде сақталатын ант қабылдау үлкен мейрам. Осы мейрам әр уақытта естерінде қалу үшін осы үлкен мейраммен ата-аналардың атынан бәрін құттықтаймын. Міне бүгін біз отан алдында және заңды сайланған елбасымыздың алдында берген антымызға ақтық деміміз қалғанша адал болуға және әскери қызметті абыроймен атқаруға ант бердік. Барша жауынгерлерді бүгінгі ант қабылдау рәсімімен шын жүректен құттықтаймын. Әзиза Ғазезғызы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы. Облыстың мүфтият орталығы Жетісудің жастарына ауыз ашар берді. 300 адамға жайылған ақтастарханда өңіріміздің түрлі саладағы жастар жиналып, дәм татты. Қасиетті Құран оқылып, имам батасымен басталған ауыз ашар кешін ақындар жырмен әрлеп, әншілер терең мағыналы термелермен көріктендіре түсті. Ауыз ашарға қалалық мешіт имамдары келіп, жастарға Рамазан айының қадір қасиеті туралы уағыз айтты. Сондай-ақ жиналғандар назарына бейнероликтер көрсетілді. Жастарға діни сұрақтар қойылып, дұрыс жауап бергендерге сыйлықтар таратылды. Мамандардың айтуынша, жыл өткен сайын ораза тұтқан жастар саны артып келеді. Талдықорғандық жастар қала орталығында ерекше үлгідегі акция өткізді. Ассамблеяның 20 жылдығына арналған флешмоб Dream City деп аталады. 2000-ға жуық жас түрлі түсті бояуларды көкке лақтырып, артынан бір-біріне су шашты. Осылайша ұлтаралық татулықты ту еткендер халықты ауыз бірлікке шақырды. Көпшіліктің назарын өздеріне аударған жасөспірімдер қала тұрғындарына жақсы көңіл күй сыйлады. Көкке шар ұшырып, бейбіт елде тату-тәтті тұрып жатқандарын тағы бір мәрте дәлелдеді. Жасөспірімдерге бүгінгідей шаттық сыйлауға 400 келі бояу мен 1000 су шашқыштар алынған. Шараны жастар саясат орталығы мен қалалық әкімдік бірлесе ұйымдастырды. Елбасының айтып атқан саясатының нәтижесінде тұрақтылық пен бейбітшілікті насихаттау. Осындай бейресми, бейсаяси іс-шаралар жастардың арасында толеранттылықтың, түсінушіліктің, ұлтаралық қатынастың, ұлт конфессияаралық қатынастың нығаюына үлкен үлесін қосады. Үштөбе қаласында пауэрлифтингтен ересектер мен әйелдер және жасөспірімдер сондай-ақ ардагерлер арасында Қазақстан чемпионаты басталды. Оған еліміздің барлық өңірінен 100-ге жуық спортшы қатысуда. Жарыстың деңгейі жоғары, өйткені топ жарғандар ел құрамасына алынып, әлем чемпионатында бақ сынайтын болады. Пауэрлифтинг негізінен 3 сайыстан тұрады. Біріншісі зілтемірді жатып кеудеден жоғары сығымдап көтеру. Екіншісі ауыр салмақты иыққа салып отырып тұру. Соңғысы шойын тасты белге дейін жеткізу. Олимпиада ойындарына кірмесе де кейінгі жылдары бұл спортпен айналсам деушілер қатары көбейе түскен. Тренажер залдарда бізді түрімізді қолданады. Қолданғанда мысалы үшін мұны бірінші упражнениеміз бұл приседание дейіледі. Біз тілде айтқанда иықта отырып тұру. Иықта отырып тұру сол тренажер залдарда мына қыздарға, балдарға аяқтарын сәл түзету үшін, коленный суставтан түзету үшін сол иықта отырып тұру жақсы көмектеседі. Ел біріншілігіне қатысушылар қатарында әлем чемпиондары да бар. Солардың бірі Қуанышбай Төлегенов. Байқоңыр қаласының тумасы биыл да бабында. 66 келі салмақ дәрежесінде зілтемірді жатып көтеруден алдына жан салмайтын атлет әлем рекордын орнатсам дейді. Бұл спортпен 4 жыл айналысып жатқаныма
Бұл спортқа ең басында мен жай көтеруге, дене шығаруға келген. Бірақтан барлығын түнек істеген сайын уже результат шыға бастады. Сол бірінші Қазақстанға бардым, мен үшінші орын алдым. Енді мен алдыма мақсат қойдым. Осы спортпен айналысып кетейін. Швецияда мамыр айында өткен әлем чемпионатында Жавлан Шафкатов 74 келі салмақта топ жарған еді. 17 жастағы атлеттің болашағына мамандар үлкен сенім артады. Мен чемпион мирада онша көп результат көрсеткен жоқпын. 180 келі көтердім. Ендігі жарыста рекордқа әрекет етемін. Сай шілденің 14-іне дейін жалғасады. Жарыс қорытындысы бойынша еліміздің жаңа құрама командасы жасақталады. Артынша олар Чехияда тамыз айының аяғында өтетін әлем чемпионатында ел намысын қорғайды. Жарқын Нұрланұлы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Қаратал ауданынан. Ал Талдықорған қаласында тоғызқұмалақтан ардагерлер арасында Алматы облысының чемпионаты өтті. Оған Жетісу өңірінің әр аймағынан 91 спортшы қатысты. Ардагерлер Алматы облысының чемпионатында 40 және 60 жас аралығы бойынша 2 топқа бөлініп жарысқа түсті. Логикалық ойлау өнерінің шеберлері тізімінде Сайлау Сейсенбаев та бар. Ол Ақсу аудандағы іріктеуден үздік шығып, өңірлік жарысқа жолдама алып келген. Болсында да жақсы нәтиже көрсете білген Сайлау Тұрарбекұлы жарыс жеңімпаз атанды. 2007-ден бері қарай осы тоғызқұмалақпен айналыстым. Бұл тоғызқұмалақ ойыны менің өзі ата-бабамыздың ойыны несі болғаннан кейін өзі ұлттық ойын болғаннан кейін өзіме ұнайды. Енді осы жақын арада Өскемен қаласындағы өтетін ғана республика жарыста сол жерде үміткер болсам да деген ойым бар. Өскеменнен кейін осы келесі жылы Қаскелең қаласында осы әлем чемпионаты болады екен. Соған қатысам ба деген ойдамын. Сайысқа жеңіске жеткендер тамыздың 18-26 күндері Өскемен қаласында өтетін Қазақстан чемпионатында бақ сынайтын болады. Өңірлік жарыс тартысты деңгейде өтті. Мамандар болжағанындай спорт шеберлері бұл жолы өздік екендіктерін дәлелдей білді. Осы уақытқа дейін қанша чемпионат болатын болса, сол чемпионаттарда 4 алтынның 2 алтыны Алматы облысында, 4 күмістің 2 күмісі Алматы облысында, 4 қоладың 2 қоласы Алматы облысында. Сонда біз Қазақстан бойынша тек қана бірінші, екінші орынды алып тұрмыз. Жастар спорт сарайында 2 күнге жалғасқан облыстық жарыстың қорытындысы бойынша жүлдегерлер мен жеңімпаздар марапатталды. Оларға мақтау қағаздары мен бағалы сыйлықтар табысталды. Жарқын Нұрланұлы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Бүгінгі айтарымыз осы. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.